Жалағаш жұртшылығы алаш ардақтысы көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Мұстафа Шоқай туралы деректі фильмді тамашалады. Ардағы еді түркінің атты құнды қазынаның авторы, халықаралық алаш әдеби сыйлығының лауреаты, бүкіл дүниежүзілік алтын сафран кинофестивалінің жүлдегері Тоқтырхан Тұрлыбеков. Бүкіл түркі дүниесінің ардағына айналған Мұстафа Шоқайдың атын еш қашанды ұмытпай қастерлеп білемін. Тәуелсіздік алып азаттықтың ақ таң атқалы өшкеніміз жанып, өткеніміз жаңғырып, тарихтың ақ таңдақ беттері ашылып, шындыққа бет бұрдық. Елбасы осы орайда болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын жариялап, өлке тарихын зерттеп, танымал тұлғаларды насихаттау, олардың өмір жолын өскелең ұрпаққа үлгі етуді тапсырды. Қарымды қаламгер бүкіл дүниежүзілік алтын сапран кинофестивалінің жүлдегері Тоқтырхан Тұрлыбек осы мақсатта Мұстафа Шоқай туралы деректі фильм дайындап көрерменге ұсынды. Мен осы деректі фильмге Шоқайдың өміріндегі кейбір өте керекті әлі айтылмай кеткен деректерді айттым. Бүкіл түркі дүниесіне оның бірігуіне үлкен мемлекет болып біз тәуелсіздік алып жатқанымызға Мұстафа Шоқайдың қосқан үлесі көп. Ол арман орындады. Соның бірі өзіміздің Қазақстан, қазақтың қасиеттері өзінің тәуелсіздігін алды. Бұл Мұстафа Шоқайдың арманы еді. Сол арман орындалды. Тоқтырхан Тұрлыбеков түркі халқының даңқты күрескері. Алаш ардақтысы туралы деректі фильмді дайындауға 20 жыл арнапты. Нәтижесінде көп жерде жазылып, айтыла бермейтін тың деректер мен дәйектер тауып, саяси қайраткердің жан-жақты қырын аша түсті. Мәселен, Мұстафа Шоқай Ұлы Отан соғысы кезінде 140 мыңнан астам түркітілдес халықты тұтқыннан босатып, аман алып қалған. Екінші мәселе, бұл кісінің үлкен құламалығы. Уақытша өкімет құлағанда, өкіметтің басында Керенский болған. Үлкен тұлға. Сол уақытша патшаның орнына отырғанда Мұстафа Шоқайды премьер-министрлікке шақырады. Бұл үлкен жауапты қызмет. Бірақ Мұстафа Шоқай жалпы бұл уақытша өкіметтің уақытша екендігін, большевизмнің қазақ халқына ештеңе білмесін білмейді де бас тартады. Сөйтіп бұл Қоқан мемлекетін құрады. Айта берсе, фильмде көптеген мәліметтер бар, тың мәліметтер бар. Соны біз шынайы беруге тырыстық. Фильмде Мұстафа Шоқайдың өмір баяны, қызмет жолы, елдік жолында атқарған ерліктері түгел баяндалады. Бұл әрине өскелең ұрпақ үшін өнеге іс. Осындай тұлғаны жан-жақты зерттеу, оның жүріп өткен жолымен қайтадан жүріп шығып, тың деректермен тарихты толықтыру, бұл бүгінгі біздің ұрпақтың мойнындағы міндет болса, мінекей соған аянбай еңбек еткен, сол жолда маңдай терін еселі еңбегін төккен аяулы азаматымыз, мінекей алдарыңызға бүгін біздің Жалағаш өңіріне өздеріңізбен кездесуге арнайы келіп отыр. Сондықтан Тоқтырхан ағамызға сіздердің аттарыңыздан бір ауыз алғыс айта рұқсат етіңіздер. Түркі әлемінің көсемі, алаш қайраткері туралы әлі де айтылмаған деректер жетерлік. Себебі Мұстафа Шоқай жіті зерттеуді қажет ететін тау тұлға. Айта кетейік, ардағы еді түркінің атты деректі фильм алдағы уақытта түркі тілдерімен қатар орыс, ағылшын, испан тілдеріне аударылмақ. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұрат, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.